Хей, сәлем, достар! Менің атым Диас. И бүгін біз Майнкрафт деген ойынды ойнауды жалғастырамыз. И бүгін, достар, мен, короче, Майнкрафтта жай ғана выживать етейін деген, выживать жай ғана. Ну что ж, давайте бастайық выживать етуді. Так, окей, ана жақта ағаш бар екен. Сразу ағашқа барып, дерево добывать етейін өзіме. Так, былай, былай. И өзіме мына дереводан бір нәрсе жасаймын. Так, вот так. Мына дереводан ең бірінші. Так, так, так. Все, мен дерево добывать еттім. Енді мен доска скрафтить етейін и верстак также. А, также палка керек маған. Также. И верстактан өзіме инструменттер жасайын. Самый обычный. Так, все, мен бәрін істедім. Бәрін. Так, енді мен мына маған темный ағаш керек. Вот, например, дай. Стоп, погодите, достар. Сендер мынаны тоже көріп тұрсыздар ма? Но что за пол? А ну-ка, может быть, мында какой-нибудь тайный проход бар шығар? Мында. Нет, вроде. Окей, давайте мына жерді қазайық. Так, а ну-ка. Погодите, достар. Мында не бар? А ну-ка, давайте мына жерді жауып қояйық. Қараңыздар, достар. Мен какой-то тайный проход тауып алдым. И мында есік. Достар, есік. А ну-ка, давайте көрейік, есікте не бар екен. Есікте. Так, мында какой-то комната. А ну-ка. Что за фигня, достар? Қараңыздар, мында қандар, мында. Еще черептің басы, мында черептің. Еще мында қандар, мында біреу өлген бе, не? И какой-то сандық. Ё-моё. Мына сандықтарда, достар, то же самое, қараңыздар. Скелет, скелет. И қандар, куча қандар, қараңыздар. Просто куча. О, мында, достар, какой-то кітап жатыр екен, кітап, а ну-ка. О, қараңыздар, мына кітапта бір нәрсе деп жазылып тұр, а ну-ка, оқиық. Ешқашан жер астыдағы үйге кірмеңдер. Кірсеңіздер, жаман болады. Чего? А ну-ка, ары қарай запись бар ма? Ары қарай. Нет, все, жоқ, ары қарай запись. Не, мен маған пофигу, мен маған, достар, шынымен де интересно, мына үйде не бар екен, мен кіре берейін. Так, мен қолға на всякий случай қылыш алайын деревянный. И мында, достар, врагтарға арналған клетка. А ну-ка, сендер кімсіңдер? А ну-ка, стоять, менде қылыш бар. А, көмектесші, көмектесші, сен кімсің? Ой, да мен Диасмын. Сендер кімсіңдер? Жительдарсыңдар ма? Сендер мында не істеп жүрсіңдер вообще? Айтыңыздаршы. В общем-то, бізді біреу ұстап алды. Бізді біреу и мына клеткаға посадить етіп, пожалуйста, көмектесші. Көмектесші. В смысле? Кім сендерді тюрьмаға посадить еткен? Окей, жарайды, жарайды. Ё-моё, мында то же самое, қандар куча. Окей, менде кирка бар. Кирка. Окей, давайте. Не, может, достар, мен сенбеймін мыналарға. Мыналар пока отыра берсін, мен мыналарды попозже құтқаратын шығармын. Ей, выпустите, да блин, мен ловушкадамын. О, мында земля бар екен, давай, давай. Фух, достар, мен шошып кеттім ғой, мен қамал қалдым деп. Ну все, мен енді просто так кіріп кетпеймін мына есікке. Бессмысленно. Так, мында не бар? Так, мында. Так, мына комнатада қандар и череп, скелет жоқ екен. Черептің басы. И мында какой-то лаборатория, достар, и печкалар. А ну-ка, печкаларда бір құпия нәрсе бар ма? А ну-ка, давайте көріп шығайық. Хоппа, жоқ, хоппа, пусто. Так, пусто, пусто. И хоппа, и хоппа. О, мына немене? Какой-то рычаг. Мен, достар, master key тауып алдым. Master key чё? Ол қандай есікке? Мына рычагты қандай есікке қою керек енді? Так, мында не, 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 мен бармаймын ана жаққа. Ана жақ өте қорқынышты. Так, а ну-ка, мына чё за табличка? Мынау есікті ашу үшін master key деген рычаг керек. А, вот, міне, мынандай рычаг па? И чё мында? Так, мында қандар и череп, скелет жоқ. А ну-ка, мына сандық тұр. Офигеть, достар, қараңыздаршы, мына сандықта немене бар екен? Куча изумруд, куча алмаз. А ну-ка, мен өзіме бір стак алмаз бен бір стак изумруд алып алайын. Изумруд. Мә, мына сандықтарда, достар, пипец болғанда көп. Не, давай лучше мен мына рычаг осылай тұра берсін, мына рычаг. Ал мына немене? Ну что, достар, достар, сендер обязательно комментарийге жазыңыздар. Достар, сендер комментарийге обязательно жазыңыздар. Мен осы үйде не бар екен, көрейін бе? Или мен, достар, нафиг қашайын ба мына үйден? Давайте прямо сейчас жазыңыздар өзіңнің идеяларыңызды. Мен өзімнің артымдағы есікке барғым келмейді, мен қорқамын. Давайте тез тездетіңдер. Так, все, достар, надеюсь, сендер комментарийге жаздыңыздар. Окей. Так, окей, мен рискнуть етемін, достар. Давайте, достар, сендер прямо сейчас лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Қызыл кнопочканы басып, подписаться деген, тіркеліңіздер. И мен, достар, ана темнотаға барамын, достар. Сонда сендер сөйтсеңіздер, достар, давайте мен сендерге бір секунд берем. Бір, екі, үш, төрт, бес. Все, достар, надеюсь, сендер тіркелдіңіздер, тіркелмегендер. Ну что же, ал мен, достар, барам. Так, мен қолға қылыш алам. Все, погнали. Мә, достар, мен вообще түк те көрмеймін. Немене мынау? Мен қайдамын вообще? Ё-моё, мен қайда түсіп кеттім? Мен, достар, какой-то пещераға түсіп кеттім. Мұнда, достар, факелдер. Ё-моё, мына чё за место? И вообще, мына чё за место, достар? Мен қайда нахожусь? Мында какой-то забор, и ана жақта свет, достар. Так, и ана жақта лава. А ну-ка, мен көргім келіп тұр, ана жақта немене бар екен. Но бізге мына забор қазу керек. Ё-моё, мында, достар, лава, лавалар и алмаз. Но мен оны, достар, қаза алмаймын, потому что мен маған железный кирка или немесе алмазный керек. Окей, маған мына алмаздар пока керек жоқ, не об этом қазір. Қазір мен көргім келіп тұр, мына үйде не бар екен. Так, мына что за место, достар? Лестница какой-то и тағы да лабиринт, тағы да. А ну-ка, давайте көрейік. И мында, достар, тағы да проход оңға и солға. Но мен, достар, ең бірінші оңға барайын. Ё-моё, ё-моё, достар, мен дір еткіздім ғой. Мына жерде, достар, какой-то спальня, куча төсектер. И мында, достар, еще қан, қан мында еще. Фу, қалай сасып тұр мына жер. Не, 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 мен шығам нафиг. Ух, фух. Не, мына комната, достар, қорқынышты, мен оған кірмейтін шығармын. Давайте солға барайық или немесе оңға. И мында, достар, и мына комнатада, достар, трубалар, трубалар прозрачный, лавамен и еще сумен. Интересно, олар не істеп жүр мында? Мен без понятия. Ал мында немене? Какой-то пеш непонятный. Окей. Так, окей, мында больше ничего интересного жоқ, так что мен кеттім, артқа қайтайын, артқа. Фух, достар, мына место, достар, шынымен де қорқынышты. Мен, достар, не хочу мында находиться, достар. Что мне делать? Видеоның жалғасы 100 лайктан кейін болады. Конец.